Ең сүйікті жұлдызды шоу. Жарық, дыбыс, мотор. Жаңа жұптармен қайта оралды. Біз бір-бірімізді толықтыратын адам болуымыз керек. Ол деген энергич. Мен сенің жұбыңмын. Шын ба? Шын. Дастан аға. Жоқ. Ғаділбек аға. Қайдағы Ғаділбек? Жаныңызға жақын жұпқа жанкүйер боласыз. Өнер деген жүректің сөзі. Осы аптада. Кәсіби актер, кәсіби жүргізуші. Енді сахнаға шыққаныңа мен таңғалып отырмын. Ұлттық арнада. Тұрар емес па? Келесі атын жаттап көріңізші. Жақсы, жақсы, Қазбек. Егіз лебіз музыкалық шоуы.